Бүгін Инстазонда Альбина Шардарованың музыкалық продюсері туралы не білесіз? Текиланың актерлық шеберлігін кім сынады? Леди Би қайталанбас кеш өткізді. Толығырақ дәл қазір көріңіз. Әнші Альбина Шардарова инста оқырмандарымен өз жаңалығымен бөлісті. Айтуынша, ару музыкалық продюсермен жұмыс жасауды бастаған. 15 мыңнан астам жанкүйер лүпіл басып, Альбинаға сәттілік тіледі. Текила әлеуметтік желідегі парақшасына асты дұрыс жеуді қалжыңмен үйрететін видео жүктеді. 234 мың жан қараған видеоны. Ал оқырмандар Текилаға актерлық шеберлігінің төмен екендігін жарыса жазып жатыр. Ал Бейонсе Ванкуверде кеш өткізді. Әрине, әншіні жолдасы Джей-Зи де қолдаған. Концерттік шоудан үзінді видеомен бөлісті талайлардың сүйіктісі Би. Жарияланымды бір сағаттың ішінде 752 мың желі тұтынушысы қараған. Бүгінге осы, келесі кездескенше.